Абай Құнанбаев, бірінші қара сөз. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе? Әйтеуір бір талай өмірімізді өткіздік. Алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық, әурешілікті көре-көре келдік. Ал енді жер ортасы жасқа келдік. Қашыдық, жалықтық. Қылып жүрген ісіміздің баянсызын, байлаусызын көрдік. Бәрі қосшылық екенін білдік. Ал енді қалған өмірімізді қайтып, не қылып өткіземіз? Соны таба алмай, өзімде қайранмын. Ел бағу жоқ. Елге бағым жоқ. Бағусыз дертке ұшыраймын деген кісі бақпаса, не албырқан, көңілі басылмаған жастар бағаным демесе, бізді Құдай сақтасын. Мал бағу жоқ. Баға алмаймын. Балалар өздеріне келгенше өздері бағар. Қартайғанда қызығын түгел өзім көре алмай тұғын, ұры-залын келімсектердің азығын бағып беремін деп, аз ғана қалған өмірімді қор қылар жайым жоқ. Ғылым бағу жоқ. Ғылымға да ғылым сөзін сөйлесер адам жоқ. Білгеніңді кімге үйретерсің, білмегеніңді кімнен сұрарсың? Мұңдасып жер тарқатысар адам болмаған соң, ғылым өзі бір тез қартайтатын күйік. Софылық қылып дін бағу жоқ. Оған да тыныштық керек. Не көңілде, не көрген күнімде бір тыныштық жоқ. Осы елге, осы жерде не қылған софылық? Балаларды бағу жоқ. Баға алмаймын. Бағар едім, қалайша бағудың мәнісін де білмеймін. Не болсын деп бағам, қай елге қосайын, қай харекетке қосайын? Балаларының өзіне ілгері өмірінің, білімнің пайдасын, тыныштықпенен керегі орын тапқаным жоқ. Қайда бар, не қылды ерінді де білмеймін. Не бол деп бағам, оны да ермек қыла алмадым. Ақыры ойладым, осы ойыма келген нәрселердің бәрін қағазға түсіре берейін. Ақ қағаз бен қара сияны ермек қылайын. Кім-кім ішінен керекті сөзін тапса, жазып алсын, я оқысын. Керегі жоқ десе, өз сөзім өзімдікі дедім де, ақыры осыған байладым. Мұнан басқа енді ешбір жұмысым жоқ.